Тағы да баршаңызға қайырлы таң. Арайлы таң бағдарламасы өзінің жұмысын жалғастырады. Бүгінгі бағдарламада көтерген көңіл күйде бастайық, және де сіз де бізге араласып отырыңыздар. Қайырлы таң дейміз, арнамызға жаңадан келіп қосылған көрермендер болса. Енді студиямызда әдеттегідей қонағымыз бар, таныстырып өтейін. Асаба Аслан Жұмабаев. Қош келдіңіз. Асеке, қош келдің. Көңіл күй қалай? Керемет, тамаша. Тойдағыдай ма? Тойдағыдай. Енді же алғашқы сұрақ, енді асабасың ғой, біздің Ақтөбе қаласында біздің батыстың халқын көп асабалар айтып жатады, батыстың халқымен жұмыс істеу қиын, біздің көңіл күйіміз табу қиын деп. Осы жөнінде тек қана біздің Ақтөбе өңірінде емес, Қазақстанның республиканың әр облыстарына тойға барасыңдар, салыстырмалы тұрғыда қалай біздің той? Ассалаумағалейкум. Мынау Ақтөбе жұртшылығы, қайырлы таң баршаңызға. Мынау енді қазақта сөз бар ғой, әр елдің салты басқа, иттері қара басқа деген. Әрбір өңірге барғанда осы сөзге сол осы сөздің точкасын табуға болады да, нүктесін табуға болады. Біздің Ақтөбеде тойдың өту бағыты басқа. Атырауға барсаң басқалай басқару керек. Ақтауға барсаң мүлдем басқа, Оралға барсаң мүлдем басқа бағытта басқарасың. Мен осыдан бір 2015 жылдың қараша айында Павлодарға бардым. Павлодарға барғанда мүлдем мен бөтен жақтың бір адамдарының арасына түсіп кеткендей болдым да. Тойда мысалға 400 адам отыр, соның 85% тойда орысша әңгіме айтып отырды. Тойдың иесінің өзі менің құлағыма келіп сыбырлап орысша әңгіме айтып жүр. Енді басқа біздің енді Ақтөбенің енді өңірінің тойына жететін той таппадым басқа жерде. Мен осы биылғы жаздағы осы өткен сезонның көбісінде Қызылорда өңірінде болдым. Қаншама барам, бірақ Ақтөбенің тойына жетпейді. Несімен ерекшеленеді біздің той? Біздің тойдың несімен ерекшеленетіні, бізде талғам жоғарыда біздің Ақтөбенің халқында. Енді көрпесіне қарап көсіледі ғой, әркімнің өзінің ортасы бар. Мысалға басқа бір тамадың өтетін ортасына мен барып өтпей қалам, менің өртетін ортама басқа бір азуы алты қарсы тамадылар келіп өтпей қалады да. Біздің Ақтөбенің халқы талғампаз. Бізде өзі Ақтөбеде 12 аудан, 12 ауданның тойы 12 түрлі бағытта өтеді. Мысалға Шалқарға барсаң басқа бағытта. Біздің ауданның өзінде солай. Облысқа бөлмей ақ. Ал енді жаңағыдай талғамы жоғары халықтың көңілінен шығу үшін не істейсіз? Тойдың өту бағыты негізі ортаға шығып ассалаумағалейкум дегеннен байланысты да. Ассалаумағалейкум деген сөздің өзін түрлі бағытта айтуға болады да. Мысалы бей жай айта салуға болады, бір жерде тебіреніп тұрып айтуға болады, бір жерде бір мен-менсей айтуға болады. Ол ортаға шығып ассалаумағалейкум деген сөзді халыққа жеткізе алсаң, уже басқалай түсінікте болады да. Ол көбісі ойлайды да, тойдың жақсы өтуі асабаға байланысты дейді. Асабаға байланысты, бірақ келген халықпен де асабаның арасында бір байланыс болу керек та. Енді асаба ол жерде 200 адамның ішінен біреуін іріктеп алып әркімге айтпайды ғой әңгімені. Асаба жалпы әңгіме айтады. Сол жалпы айтылған әңгімені дұрыс қабылдай білген отырған тойға келген көпшілік дұрыс қабылдай білсе, тойың енді асаба мен халықтың арасындағы байланыс керемет тамаша деңгейде болады. Қазір енді тапсырысы көп асаба, ол жарнамасы мықты асаба болып кетті. Бұрынғы кезде асабаны бір әркім жаңа тойдан көріп, тойдың үстінен жаңағы байланыс нөмірлерін алып қалатын. Ал қазір міндетті түрде жаңағы әлеуметтік желі, YouTube-тан іздейді, Instagram-нан іздейді, тағы да басқа парақшалардан. Жалпы жарнамаға қалайсың өзің? Жарнамаға енді ондай қатты көп аса мән бере бермеймін. Маңдайыңа бұйырып жазылып тұрған нәрсе ол сенен ешқайда қашып кетпейді. Сол тойды сен басқаруың керек, маңдайыңа солай жазылып тұрса, сол тойды сен басқарып шығасың. Жарнама деген енді жұрттан қалмай бізде салып адыр қой бір. Енді анау айтқандай бір 6-7 неміз жоқ, бір 2-3 түйір неге YouTube желісіне салған неміз бар, видеомыз. Содан да көріп хабарласып атырым дейтіндер бар, маған бірақ көп жағдайда тойдың үстінен көріп, сол жерден жаңа номерімді алып қалып, солай хабарласады. Тойдағы көңіл күйді видеодан көрсету мүмкін емес қой. Жалпы енді қазір тойларда әртүрлі ойындар ойналады, иә? Қазақтың менталитетіне келмейтін дөрекі ойындар бар деп көпшіліктен естіп жатамыз. Мәселен, жаңағы жұрт туфлиларын ескету деген сияқты. Осы дұрыс па? Жалпы сіз қандай ойындар ойнайсыз? Енді тойды қазір көп жағдайда балабақша қылып жіберді да. Тойдың иелері өзі менімен сөйлесіп бір келісімге келуге келгеннің өзінде олардың ең бірінші сұрайтын тойда ойының бар ма дейді да. Сол кезде мен айтам, апа сіз қыз ұзатасыз ба деймін, иә десем айтам, апа қыз ұзату тойы, қыздың тойы салиқалы, салмақты болып өту керек. Ол енді той екен,
ойын ойнату керек екен деп әкеліп, ана ойын салып, мына ойын салудың қажеті жоқ. Мысалға, енді атын атап түсін түстемейін, кейбір тамадалар бар. Өзімен күнде бұлай етене араласып жүрген балдар бар. Солардың тойында бір-екі жерде қонақ болдым. Кешегі түскен келін отырады, енесін шығарып алады. Бөтен бір еркекпен құшақтастырады да, апа сіздер индийский билейсіздер, жерге домалаңыздар дейді да. Оның да бір ыңғайсыз да бір оғаштау көрінеді да, кешегі түскен келінге, сырттан қарап отырған адамға. А өз басым тойда ойын ойнатпайды екен. Ешқандай ойын ойнатпаймын. Тойдың иесімен келіскенде айтамын, апа ойын керек болса, мынандай дұрыс ойнататын балдар бар. Мен өзім көбіне тойдың иелеріне жаңағыдай ұсынатын, ойын ойнатуға ұсынатын жігіт. Өрген Мұқақ деген інім бар. Сол жігітті апаларыма, ағаларыма айтам, апа осындай жігіт бар, жастармен де ойын ойнатады, үлкендермен де ойын ойнатылады. Мен өзім қара басым ойын ойнатпаймын. Жалпы өздері той иесімен келісесіздер. Келісеміз. Бірін асаба, бірін қазір тілмен айтқанда шоумен қылып. Шоумен қылып. Енді қазір осы жерде енді маңызды дүниені анықтап алсақ, көрермендеріміз бар, кейбіреулеріміз осы нәрсені жасаған да шығар, кейбір көрермендеріміз тіпті осыны жасаймын ба деп топшалап та жүрген шығар. Қазір беташардың рәсімі өзгеріп бара жатқан сияқты. Домбыраны қалдырдық қазір. Домбырасыз мынандай тағып алып, микрофонын тағып алып, екі қолдан аспағын көтеріп тұрып, билеп тұрып беташ атындар кездесті. Және де қамшының орнына біздің өңірге жаттып болған оқтауды байлайтындар кездесіп жатыр. Және де келінің бетіндегі орамалы ашық болады. Осы жөнінде бір енді халықтың ортасында жүргеннен кейін өзің пікіріңді айта кетсең, Асеке. Мына өте орынды сұрақ. Кеше ғана бір әлеумет желіден Бауыржан Момышұлы атамыздың келіні сөйлеп отқанын байқап қалған. Сол апамның бір сөзінде былай дейді да, үсті басы ашық шашық, келіннің бір жапырақ бетін ашқанда не табасың дейді. Келіннің бетін ашу үшін келіннің бақай шағынан шашына дейін шашбаумен өрілген, жабылған болу керек екен да, біздің қазақтың салт дәстүрінде. Енді мен той басқарып осы той осы әлеміне келгеніме 9 жыл болды. 9 жылдан бері енді мен 9 жылдан бет ашам деп айта алмаймын. 6 жылдан бері бет ашып келе жатырмын. Енді жаңа сен айтып жатқан оқтау байлайды дегенің ол негізі ана Шымкент өңірінде, оңтүстік өңірінде оқтау байлайды. Бір жақта оқтау байлайды, бізде қамшы байлайды. Беташарды қазір енді екінің бірі беташып жүр ғой. Домбыра ұстай алатын адамның бәрі беташат. Қазір не көп, интернет көп, ютуб көп, ешкім қазір кітап оқып жатқан жоқ. Беташардың негізгі мақсаты, мәні неде екенін білмейтін жас балдар бар да. Бет ашу керек екен, халыққа біздің халыққа шоу керек екен дейді. Біздің қазақта қанша жерден шоу жасасаң да қазаққа шоу керек емес. Қазақ ішінде, соның ішінде қазақтың тойына шоу керек емес. Бет ашардың өзі шоу. Бет ашардың өзі шоу қылып жүр. Қазақ айтады ғой, келінді бір күн құрметтесең, келін сендерді мәңгілікке құрметтейді. Енді тойдан ағылмай қояйық, сол бет ашарда біз негізі келінді құрметтеуіміз керек та. Өйткені ол танымайтын елдің қара шаңырағының алтын босағасын оң аяғымен аттап бірінші көпшіліктің ортасына келіп отыр. Бетін жауып алып келген орамал бетперденің өзі айналасынан ешкім көрінбеу керек. Тастармен өріліп, қазір түрі бар ғой, бақытты болыңдар дегенде орамал. Сондай орамалдарды мен саған кейбір тойларда жабылып тұрады да. Беташарды қазір бет ашқанда келінге бір өсиет айтуың керек та. Қазіргі балдар қазіргі мына хит әндерге салып алған. Сол жасаймын. Түсінбей жүрмін де қазір. Жаңа бір сөзінде айтты ғой, қазіргі асабалар кітап оқымайды дедік. Жалпы өзің қанша кітап оқыдың әдеби кітаптан? Мен дәл осы қазір осы бір жылдың көлемі болды кітап оқымай жүргенім. Оған дейін көп кітап оқып келдім. Мына Сақтаған Байышеваның кітапханаға барамын, сол жердің қызметкерлерін көбісін танимын. Сол жердің де апаларының ұлдарымызға үйлендіріп қыздарымыз атқан. Сол жерде мен апалармен кеңес сұраймын, апа маған сондай қандай кітап ұсынасыз мен оқуыма. Мен тіл байлығымды дамытуым керек. Ютубты көріп әліп, біреудің жасап атқан ортаға барып істеу үшін де, істеген нәрсеңе жауап бере білуің керек та. Сен ол нәрсені не үшін істедің? Артында жауабың болу керек. Сол үшін мен сондай жауапты істеп, артына жауап керек болған үшін мен кітаптан іздеймін. Енді домыраңызбен келген екенсіз, өзіңіздің қонаққа деп сұрасақ. Болады, мына қазіргі таңда осы жаны да тәнде ақтөбелік болып кеткен, сырда туып қырда өскен ақын Талғат Тілеулесов деген ағамыз бар. Алдымыздағы жол сілтері, жөн сілтеріміз ғой, сол кісілердің өкшесіне өкшелеп келе жатыр. Ол кісі де азулы асаба. Ол кісі де азулы асаба, ақтөбеде талай ортаның сәнін келтірген, мәнін келтірген кісі ғой. Әлде келтіріп жүр. Сол кісінің күнделік деген керемет тамаша жүрегінен жарып шыққан туындысы бар, соны тартып өтейін.
құлақ түріп көңіл көтеріп тыңдайық, қанеке. Сонау бала кездеріміз есімде, жүруші едік арманаттың көшінде, ұстаздардан жасырынып кешқұрым, барушы едік қыздар менен бешірге. Бәрімізде күннен күнге гүлдедік, кешке таман шығатын біз түрленіп, қырға шығып қайтатын біз ән салып, ол кездер ай махаббаттау білмедік. Өмір жүгін артпаған кез арқаға, қызға жазған хат тұратын қалтада, сүйім деген сөзді айтуға батыл жоқ, есімдерін жазып кетуші партаға. Бір болсын деп әр қашанда әніміз, қыздарға арнап өлең жаздық бәріміз, бір өлеңді ау мыңғай тарай түзейміз, соныменен ату жедай таңымыз. Кеш батқасың қыз үйіне барасың, сездірместен терезесін қағасың, қызға жақын ұнау үшін кетене, амалсыздан жақсы көрдік аға сен. Ағаларда жігіттер деп құптайтын, көңілдерін жас өркеннің жықпайтын, кет күткен қызың керек болсау ал енді, ел аузына түсемін деп шықпайтын. Көңілсіздің көлеңкесін төндіріп, ішіңде бір ұлығандай бөлтіріп, күткен қызың кеткенінше ұйқыға, қайтып қалай жарықтарын сөндіріп. Қыз дегенде арман қанат қағатын, кез ғой шіркін үміт отын жағатын, ауыл шағың болғасын бау кім білсін, ертеңіне бәрі біліп қалатын. Жылдар жылжып қалып бұз ғой сүрленіп, өмір солай өтерін де білмедік, қайран жастық есімдесің мәңгілік, сенен қалған осы өлеңім, осы өлеңім күнделік. Қайран жастық есімдесің мәңгілік, сенен қалған осы өлеңім, осы өлеңім күнделік. Бәу шіркін, баршамызға, көрерменге, бізге бір біраз ностальгия болды енді. Мектеп қабырғасындағы қызықты кездер. Рахмет әсеке көп-көп. Әніңіз үшін, жалпы әдемі сұхбат үшін, жалпы бұл жерде негіз әттең тонның келтесай деген бүгінгі бағдарламада өзіңмен сұхбатта айтылға қалып тұр. Өйткені әңгімені көп, әңгімен басын бастап, сол аяқтай алмай жатырмыз. Уақыттың шектеулігіне байланысты. Бүгін бізде қонақта болған асаба Аслан Жұмабаев. Көп-көп рахмет сізге. Енді құрметті көрермен, біз қонағымызбен қоштасқанымен өздеріңізбен қоштаспаймыз. Алда бағдарламамыз қызықты түрде тақырып аясында жалғасатын болады. Бізбен бірге болыңыздар. Жарнама және ақпарат топтамасы.